Өскемендіктер қала күн тойлап жатыр. Мерейтой қарсаңда шаһарда дәстүрлі Алтай түркі әлемінің алтын бесігі атты халықаралық конференция өтті. Ал басты мерекелік шаралар республика алаңында ұйымдастырылды. Семей мен Барнаулдан арнайы келген меймандар ән мен күйден шашу шашып қала тұрғындарына өз өнерлерін көрсетті. Ал ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесіне де ағылған жұрттың қарасы қалың. Сондай-ақ дәстүрлі бал фестиваліне облыстың түкпір-түкпірінен жүздеген омарташы қатысып, 56 тоннадай бал өнімдерін көпшілікке ұсынды. Алтайдың пайдалы бренді қашанда сұранысқа ие, Гәкку дауысы музыкалық кешінің тұңғыш рет Өскеменде ұйымдастырылуы қала тұрғындары үшін басты тарту болмақ. Бүгін Өскеменнің туған күні болып жатыр. Бүгін біздің қалаға Барнаулдан, Семейден концерт келіп қойды, өте жақсы қойды. Осы Өскемендердің халықтарына үлкен зор денсаулық тілеймін, бақыт тілеймін. Біздің қаламыз көтеріле берсін.